Астана опера сахнасында Мұхтар Әуезовтің әйгілі «Қарагөз» трагедиясының желісімен қойған балеттің тұсауы кесілді. Сыншылар мен сарапшылардың жоғары бағасына ие болған драмада ескі әдет ғұрыптың құрбаны болған жастардың тағдыры көрсетіледі. Пьесаның идеясы қайғыдан туған қаза жеке бастың шершеменінен басталып, тұтас халықтың мұң зарын айналған оқиғаның желісін бұзбай көрсету. Бұл шығарманың идеялық мазмұны зардың уынан қаза тапқан уыз жастар жайлы. Шығарманың басты кейіпкерлері бір-біріне ғашық сырыммен қарагөздің өзара іңкәрлік сезімдері аяқ асты тапталып, мезгілсіз қасіретке ұшыраған қос тағдыр әсерлі бейнеленеді. Қарагөз рөлін сомдаушы Анель Рүстемова мен сырым образының қырсырын аша білген Арман Оразов көрермен жүрегіне жол табу үшін 2,5 айдай тыңғылықты дайындық жүргізген. Очень тяжело передать эту роль. Қарагөз бейнесін сомдау маған өте қиынға түсті. Кейіпкердің өмір жолы, ауыр тағдырын өз жүрегімен сезінуге тырыстым. Хореографиялық, физикалық тұрғыдан үздіксіз дайындық жүргізе отырып, бақытсыз әйел эмоциясын, образын аша білуге бар шеберлігімді салдым. Алғашқы қазақ балетінде өнер көрсеткенімді мақтан тұтамын. Бұл рөлге біз өте көп дайындалдық. Маған осы рөл ұнайды, өзіме жақын деп сезем, ол да жас кезінде. Мен де жаспын, өзім сезем қатты, қалай сырым екен. Бір жағынан секіру керек қатты. Актер жағынан оны өзім бере алдым, билеген кезде. Ғазиза Жұбанова балетті Мұхтар Әуезовтің «Қарагөз» драмасының желісі бойынша 1987 жылы жазып сахналаған. Ал жаңа музыкалық редакцияны Астана опера театрының музыкалық жетекшісі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Абзал Мұхитдинов жасап, балетті Вакил Усманов қойған. Шығарма желісі бойынша қос ғашық сырым мен Қарагөздің махаббатына аталастық жақындығы тосқауыл болған. Оның үстіне Қарагөз басқа рудың беделді жігіті Наршаға айттырылған. Жүрек түбіндегі сыра сырымға қол жеткізе алмаған Қарагөз бара-бара ақылынан адасады. Торға түскен ақтоқтысын құтқаруға пәрмен жетпеген сырымда үш құсалықпен сарсаң тірлік кешеді. 80 жылдар қойылған Қарагөз драмасымен бүгін сахналанған нұсқасы арасында айырмашылық жер мен көктей. Қазіргі қойылым технология, декорация, костюмдер алуандығы мен актерлік шеберлік тұрғысынан әрине әлдеқайда көшілгері. Театр толық, көрермен тарапынан берілген баға жоғары. Бұл бізді әлбетте ынталандырып, жаңа ізденістерге итермелейді. Классика, модерн, неоклассикасында балет жанрлары бір шығармада тоғыстырылған ұлттық жауһар туынды көз қарақты көрермен көңілінен шықты. Оңтүстік Қазақстан облысынан келіп отырмыз. Үлкен Қазақтың ұлттық опера балет театрының үшін кереметтігі. Бұнда Қазақтың ұлттық өнерін қолға алып, сол үлкен опера балет театрында қойылуы біз үшін үлкен бір жаңалық. Үлкен бір дәстүріміздің жалғасқанына өте қуаныштымыз. Қазақ елінің осындай туындылары көбейе берсін. Барлық кезде осындай мақтанышпен біз келе берейік. Халықтық фольклор тұтас қазақ мәдениеті паш етілген туындыны сәтті сахналған өнер ұжымы алдағы уақытта Қозы көрпеш Баян сұлу лирикалық драмасын ұсынбақ. Қамбар Бекенов, Берік Ақтан, Астана.